Сәлеметсіздер ме, құрметті білім алушылар. Бүгінгі педагогика пәні бойынша кезекті сабағымызды жалғастырамыз. Тақырыбымыз отбасы тәрбиесіндегі қарым-қатынастың түрлері. Пән оқытушысы мен Есмахан Балжан Әлібаевна. Бүгінгі сабағымыздың жоспарында ата-аналар мен баланың қарым-қатынас стильдері және оның бала дамуындағы әсері және ата-ана мен бала арасындағы қарым-қатынасты диагностикалау тақырыптарын қарастыратын боламыз. Ол үшін біз өткен сабаққа кішкене шолу жасап жіберейік. Өткен сабақта біз отбасындағы бала тәрбиесі, ата-аналармен жұмысты ұйымдастырудың мақсат міндеттері және әр елде бала тәрбиесіне қалай қараған деген сұрақтарға біз жауап берген болатынбыз. Жалпы отбасы тәрбиесі бұл көбіне ата-анаға байланысты. Бала тәрбиесі барынша бұл барлығымызға, жалпы баршаға ортақ міндет болып келеді. Жас ұрпақтың бойында жақсы қасиеттерді, адамдық құндылықтар, талған, талантты жетілдіру бұл ата-ананың және тәрбиешінің, жалпы педагогтардың басты міндеті болып келеді. Отбасы тәрбиесінің мақсаты болашақ азаматтарды ізгілікке, өмірде өз орнын таба білуге, алдында кездесетін түрлі кедергілерді, қиындықтарды жеңе білуге, белсенді болуға, өз ой-пікірін дәлелдей алатындай, жетістікке жете алатындай, келешекте мықты отбасын құруға құралатындай тұлға ретінде тәрбиелеу бұл отбасы тәрбиесінің басты мақсаты болып келеді. Жалпы отбасындағы бала тәрбиесіне біз төмендегідей міндеттерді шешуге болады деп өткен сабақта айтқан болатынбыз. Яғни баланың тағдырына, физиологиялық өсіп жетілуіне, денсаулығына жағдай жасау немесе қамқорлық жасау деген бала тәрбиесіндегі барлық ұстанымдар мен тәрбиенің әдістерін, талап тілектерді деген балаға деген махаббатты сіңдіруге лайықтап реттеуді. Сонымен қатар балаларының өзіндік бағасы мен санаса отыруы ата-ананың қоғамның толыққанды мүшесі болуға тәрбиелеу, еңбексүйгіштікке баулу, баланың күнделікті үй шаруасындағы еңбекке дағдыландыру, отбасы мүшелерінің өзара дұрыс қарым-қатынасын, тіл тауып түсінісуін, бірін бірі тыңдап, ата-ананы жас үлкен кісілерді сыйлап құрмет тұтуға үйрету. Сонымен қатар баланың икемділігін, қабілетін байқап, мамандық таңдауға бағыт беру, бағдарлау соған қарай, өзін өзі тәрбиелеуге, дербестікке, шығармашылыққа баулу, отбасында баланың әлеуметтік рөлін білуге міндеттеу, тағы да басқа түрлі міндеттер, осының барлығы отбасындағы баланың тәрбиесіне үлкен жауапкершілікті жүктейді. Енді осыған байланысты біз сабағымызды әрі қарай жалғастыру мақсатында бала болмысын қарым-қатынас өзінің ретінде қалай қарастыруға болады, енді осыған келіп тоқталса. Ата-ананың балаға деген қарым-қатынасы оның жеке тұлғалық және мінез құлықтарының қалыптасуына біршама әсер етеді екен. Баланың тұлғасы оның өмірі өтетін барлық қоғамдық қарым-қатынастарының әсерінен қалыптасады. Алайда ата-ананың адамгершілік мәдениетінің деңгейі, олардың өмірлік жоспарлары мен мақсаттары, әлеуметтік байланыстары, отбасылық салт-дәстүрлері осының барлығы жас тұлғаның дамуына айтарлықтай маңызды әсер қалдыратыны бұл анық. Отбасында бала қоғамдағы қалыпты өмірге қажетті өзіндік нақты ұстанымдарын, қоғам мақұлдайтын өзін өзі ұстай білу қабілеттерін қалыптастырады екен. Сондықтан да мінекей слайдқа назар салып қарасаңыздар, бала дамуына маңызды әсер ететін үш топты атап өтуімізге болады. Бірінші, бұл ата-ананың объективті әсері. Екінші, бала тұлғасының дамуы. Үшінші, отбасындағы қарым-қатынастың түрлері. Осы орайда көптеген ғалымдардың зерттеулері, авторлардың тәжірибесіне сүйене отырып, біз төмендегіні байқай аламыз енді. Тәрбиелеудегі қателіктер. Бұл көбінесе ата-аналар мен педагогтардың баланың жеке дара қасиеттерін ескермей, өздеріне қажетті нәтижені басты құндылық ретінде қарауы, бұл әрине осы баланы тәрбиелеудегі басты қателіктер болып келеді екен. Олай дейтініміз, осы заманғы психологияда ата-ана мен бала арасындағы қарым-қатынас төмендегідей мінекей санаттарға бөлініп отыр. Ата-ананың ұстанымы.
бұл жерде жақшаның ішінде тұрған авторлар осы ұстанымдарды зерттеп қарастырған кісілер. Ата-аналық қарым-қатынас, өзара әрекеттесу сипаты, отбасының тәрбие стилі. Неге? Бұл жердегі ата-ананың балаға қарым-қатынасына келіп тоқталатын болсақ, балаға деген біртұтас сезімдердің жүйесін айтуға болады. Яғни баламен қарым-қатынас барысында байқалатын өзін өзі ұстай білу дағдысы, баланың жеке дара психологиялық ерекшеліктерін түсіну және соны ескере отырып әрекет жасау. Келесі бізде мінекей ата-аналық тәрбие стильдерін ұсынуға да болады. Бұл әрине отандық шетелдік ғалымдардың зерттеу нәтижесіндегі стильдер. Бұл стильдердің бірнеше түрін мен сіздерге ұсынғым келеді. Бірінші, көріп отырғаныңыздай, демократиялық стиль, авторитарлық стиль, либералдық стиль, бақылаушы стиль, кері қайтару стилі, индиферентті стиль, гиперсоциалды стиль, эгоцентрикалық стиль және беделдік стиль дейді. Енді осылардың барлығына біз жеке тоқталып көрейік. Демократиялық стиль дейді. Ол стиль қандай? Бала мен ата-ана арасында қарым-қатынаста вербальды қатынас жоғары болуы керек. Баланың отбасылық мәселелерге араласып, өзінің ойын білдіруі мен оны үлкендердің ескеруі. Қажет болған жағдайда ата-ананың көмекке келуге дайын болуы және баланың өз бетімен жетістікке жететіндігіне деген сенімі және баланы қарастырған кезде өзінде өзіндік субъективтікті шектеу. Демократиялық стильдегі отбасында тәрбиеленген балалар көшбасшылыққа деген қабілеттілік, агрессивтілік, басқа балаларды бақылауға деген құштарлық сипатталады екен. Бірақ ол балалардың өздері сырттай бақылауға әрең көнетеді. Ол балалар дене даму тұрғысынан жақсы дамыған және өз қатарластарының арасында тез тіл табысып кететіндігімен ерекшеленеді екен. Келесі стиль бізде бақылаушы стиль. Бұл баланың іс-қимылына шектеу қою, балаға шектеу сөзінің мағынасын айқындап түсіндіру, тәртіп мәселесі бойынша ата-ана мен бала арасында келіспеушіліктің болмауы, тәрбиенің бақылаушы стилі түрінде балалар тәртіпті, ұғымтал, қорқақ, өз мақсаттарына жетуде табандылық көрсетпей, агрессивті емес болады. Тәрбиенің аралас түрінде балалар ұғымтал, тәртіпті, эмоционалды, сезімталдық, агрессивті емес, жаңа нәрсені білуге деген қызығушылықтың болмауы, ойлаудың бірегейлігі, ой ұшқырлығының жұтаңдығы жатады екен. Келесі стилімізде авторитарлық стиль. Балалар мен ата-ана арасындағы қарым-қатынас мүлде болмайды екен. Яғни жоқ. Оны қатал тәртіп пен ережелер алмастырады деді. Ата-аналар көбіне бұйрық беріп, оның нақты орындалатынына, талқыланбайтынына сенімді болады. Мұндай отбасыларда балалардың оқшау, түйе, қорқақ, жалтақ болатыны әрине заңды. Бойжеткен шаққа келген кезде қыз балалар әдетте пассивті және бағынышты болып өседі екен. Ол балалар керісінше басқаруға келмейтін, агрессивті, шектеу қоятын талаптарға бірден қарсы шығатын қызуғанды болып келеді екен. Келесі стиль бізде либералды стиль. Балалармен қарым-қатынастағы ашықтықты айтуға болады бұл жерде. Ата-аналар балалардың іс-әрекетіне тыйым салмайды десек те болады. Ата-ана тарапынан аздаған басқару жүргізіліп, балаларға толық еркіндік берілген. Ешқандай шектеу қоймай, құлықсыздық пен агрессивтілікке алып келеді. Балалар адамдардың көзінше өздерін көбінесе дұрыс ұстамайды, өздерінің қабілетсіздіктерін алға тартып, импульсивті болып келеді екен. Отбасындағы жағдай жақсы болса, мұндай отбасында тәрбиеленген балалар белсенді, сенімді, шығармашыл тұлға болады. Ашық түрде қарсылық болса, баланың ең бұзық ойларын жүзеге асыруына еш нәрсе кедергі болмайды екен. Келесі кері қайтару стилі. Ата-аналар өздерінің ашық немесе жасырын іс-әрекеттерімен баланы қабылдамауын көрсетеді. Мысалы, ата-ананың баланың дүниеге келуі немесе қыз бала болғанын қалап, ол баланың дүниеге келуін қаламауы. Бала басынан бастап ата-ананың қалауына сәйкес келмейді. Кей жағдайда бала ата-ананың қалауымен дүниеге келіп, оны мұқият қарап, оны бағады, қағады, бірақ та оның ата-анасымен рухани байланыс болмайды екен. Мұндай отбасындағы балалар агрессивті немесе тұйық, жасқаншақ, ренжігіш болып келеді.
Мұндай қабылдамаушылық балада наразылық сезімі тудырады екен. Оның әсіресе үлкендермен қарым-қатынастағы мінез-құлқында тұрақсыздық, негативтік байқалады. Келесі индиферентті стиль. Ата-аналар балаларға ешқандай шектеу қоймайды екен, оларға немқұрайлықпен қарайды, қарым-қатынасқа түспейді екен. Көбінесе олардың өз мәселелерінен бастары қатып, балаларын тәрбиелеуге уақыты да болмайды. Егер ата-ананың немқұрайлығы өшпенділікке үйлесетін болса, бала бейсоциалдық қылықтарға бейімділік танытуы мүмкін дейді. Келесі стиль бізде гиперсоциалды стиль. Ата-аналар үлгілі тәрбиелеуге барлық нұсқауларды тәптіштеп орындауға ұмтылады. Мұндай отбасындағы балалар өте тәрбиелі және ұқыпты болып келеді. Олар үнемі өздерінің эмоциялары мен қалауларын тежеуге мәжбүр болады. Осындай тәрбиелеудің нәтижесінде қатты қарсылыққа, баланың өзін агрессивті ұстануына, кейде аутоагрессияға алып келеді екен. Келесі эгоцентрикалық стиль. Бұл стильде отбасындағы жалғыз немесе зарық көрген балада көбінесе өзін өте бағалы адам деп, өзін өте бағалы адам ретінде санау пікірі қалыптасады екен. Ол ата-ананың табынушысына және өмірінің мағынасына айналады. Сонымен қатар оның айналасындағы қызығушылықтары назардан тыс қалып, баланың жолында құрбандық болады. Нәтижесінде ол бала басқалардың ой пікірімен санаспайды, ешкімді қабылдамайды, назарға алмайды, кез келген шектеуді агрессивті түрде қабылдайтын болады. Мұндай бала кертартпа, тұрақсыз, масасыз болып өседі екен. Және де ең соңғы бізде беделдік стиль. Баланың үйлесімді тұлғасын дамытудағы ең тиімді әрі жақсы тәрбиелеу стилі екен бұл. Ата-аналар балаларының өсіп келе жатқан дербестігін қабылдап қолдайды. Белгіленген тәртіп бойынша балалармен ашық түрде өздерінің талаптарын талқылайды, шешімдерін саналы деңгейге дейін өзгерте алады дейді. Мұндай отбасындағы балалар өте жақсы бейімделген, өздеріне сенімді, оларда өзін өзі бақылауы және әлеуметтік дағдылар қалыптасқан, олар мектепте жақсы оқиды және өз-өздерін жоғары бағалайды екен. Мінекей балаларды тәрбиелеудегі түрлі стильдің тәрбиелеу стильдеріне біз жеке-жеке тоқталып өттік. Бұл қарастырылған ата-аналық қарым-қатынас түрлері баланың әлеуметтік бейімделуіне көп ықпал етеді екен. Отбасында балалармен бірігіп жұмыс жасау керек. Бұл махаббат, құрмет, отбасының басқа мүшелері сияқты оларға деген талаптармен теңестірілуі керек. Әр отбасында өзіндік отбасылық дәстүрлер болуы керек. Отбасы басқа әлеуметтік институттар сияқты дәстүрлерді жасап шығару арқылы нақты іс-әрекет үлгілерін қайталай отырып өмір сүреді. Оларсыз отбасының өзіндік дамуы мүмкін емес. Мінекей осы тұрғыда мен сіздерге мына жерде көрсетіп отырғандай сілтемені көріп отырсыздар. Бұл отбасылық қарым-қатынастағы рөлдер деп аталатын вебинар жүктелген. Осы сілтемені басу арқылы сіздер тыңдап, осыдан қандай қорытынды шығарасыздар, қандай өздеріңіздің ой пікірлеріңіз, көзқарастарыңыз бар, соны аудио жазбаға айтып, маған жүктейсіздер. Және келесі біздегі қарастыратын тақырыбымыз ата-ана мен бала арасындағы қарым-қатынасты диагностикалау деп аталады. Бұл жерде әрбір ата-ана өзінің педагогикалық білімін жетілдіріп, мәдениетін арттыру үшін балалары арасындағы қарым-қатынас ерекшеліктерін диагностикалай білуінің маңызы өте зор екен. Ол үшін түрлі диагностикалық әдістерді пайдалануға болады. Мысалы, білесі сұрақтарын алады. Бұл жерде бірнеше сұрақтарды ата-аналарға беруге болады. Мысалы, балаңызды үйде қандай жылы сөзбен еркелете аласыз? Немесе, сіз балаңызды қаншалықты білесіз? Болмаса, балаңыздың сүйікті асы қандай деген сияқты бірнеше осындай сұрақтарды сіздер қоя аласыздар. Келесі сауалнаманы қолдануға болады. Сіз қандай ата-анасыз? Яғни бұны орындау ережесінде ұсынылған сұрақтарды мұқият оқып шығыңыз, оларға ашық жауап беруге тырысыңыз деген сияқты ата-аналар осыны орындай алу керек. Оларға сауалнама, жалпы сауалнама бала тәрбиесіне байланысты белгілі бір қорытындыны шығаруға көп көмектеседі екен. Осы жерде бірнеше әдістемені мен сіздерге ұсынғым келеді. Қажеттілік базасын анықтау әдістемесі деген бар екен. Әдістеменің мақсаты бұл құрсақ дамуынан бастап 3 жасқа дейінгі толық дамуда қажеттіліктің қалай қанағаттанғанын анықтауға сіздерге мүмкіндік береді.
сыналушыларға дейді, яғни бұл ата-аналарға төрт түрлі сурет салу ұсынасыздар. Яғни өсімдік, қару түрі, зергерлік бұйымдар, ыдыс-аяқтарды салдырасыздар. Соның бірін таңдап салады, иә. Сурет мазмұнының негізгі психологиялық талдануы бұл мысалы мынадай болады. Өсімдікті таңдаған болса, егер өсімдік ол тірі болатын болса, өмір сүруге құлшынысын білуге болады. Ал егер кесілген томар түрінде болатын болса, онда индивидтің ішкі жан дүниесінде жойылу деген бағдарлама жұмыс жасауда дейді. Оны сұрақтар қою арқылы нақтылай білу қажет болады екен. Қару жарақты салған болса, қорғану, егер ол басқаруға келетін болса, онда мылтық, пистолет, пышақ деген сияқтылар, онда мінез құлқын өзі реттей алады деген сөз. Ал егер садақ болса, жаны тез жараланатын, осы мінез құлқымен елді өзінен өзі аластатады деді. Ал қылыш болса, тек жақындарына ғана әсер ете алады. Қару жарақ дау болса, агрессияның басымдығын білдіреді. Зергерлік бұйымдарды алса, денеге жақын орналасқан болса, сүйкімді, сүйіктісі бар деді. Ал егер сирек кездесетін немесе тағылатын әшекелер болса, әлі сүйіктісін таппағанды білдіреді екен. Ыдыс-аяқ күнделікті қолданатын түрлерін салған болса, қарапайымдылық, қажеттілігін қанағаттандыруда, ал хрусталь, сирек кездесетін бір әдемі ыдыстарды салған болатын болса, онда қажеттілігін басып, жүзеге асыра алмай жатқандығын білдіреді. Келесі отбасында эмоционалды қатынасты анықтау деген әдістеме бар. Бұл әдістеменің авторы Бене және Антони. Әдістеме отбасындағы баланың эмоционалды қатынасы мен көзқарасын анықтауға арналған екен. Тест арқылы отбасы мүшелеріне деген баланың сезімін, қатынаста өзін қалай қабылдауын, сандық, сапалық жағынан бағалауға мүмкіндік алады екен. Баланың қандай психологиялық қорғану типін қолданып жүрген анықтауға болады. Әдістеменің екі түрі бар екен. Бірінші 4 пен 6 жасқа арналған кіші балалар үшін, және 6 пен 10 жас аралығында, және жеткіншектер үшін. Кішкентай балалар үшін қатынас келесі мазмұнды береді деді. Бірінші, баладағы жақсы сезім өзгеден алынатын жағымды сезім ретінде, балада жағымсыз сезімнің пайда болуы, өзгеден шығатын күйзелісті қайталау түрінде, өзгеге тәуелділік дегенде, үлкен балаларға арналған вариантты қарым қатынасты зерттеуге арналады. Екі түрлі жағымды қатынастан тұрады: әлсіз және күшті. Әлсіз сезім бұл достықты мақұлдау және қабылдаумен байланысты болса, күшті сезім бұл жыныстық күйзелісті, яғни ол жекелік жыныстық байланыс және айла амалдан тұрады дейді. Екі түрлі жағымсыз қатынас болады, ол да әлсіз және күшті жағынан болады екен. Әлсіздігі достықты қабылдамау мен мақұлдамаудан тұрады, ал күштілігі кектенумен қастасудан тұрады. Неке құрметті білім алушылар, біз сіздерменен бүгінгі тақырып бойынша ата-аналар мен балалардың арасындағы қарым-қатынас стильдерін, олардың балалардың психологиясына әсерін және олардың барлығын қалай диагностикалай білуіміз керек, сол жөнінде біраз дәріс тыңдадық. Енді сіздерге мен осы тақырып төңірегінде үй тапсырмасын ұсынғым келеді. Мына өздеріңіз слайдта көріп тұрғандарыңыздай сұрақтар мен тапсырмалар беріліп отыр. Бірінші, ата-аналар мен балалардың қарым-қатынас стильдеріне сипаттама бересіздер. Оны дәптерге жазып, суретке түсіріп маған жібересіздер. Екінші, қарым-қатынас стильдерінің бала психикасына әсер ететін өмірден мысал келтіре отырып, өз дәлелдемелеріңізді ұсынасыздар. Бұл тапсырмаларды орындау үшін төменде қолданылған әдебиеттер мен білім беру ресурстары беріліп тұр. Міне, Жүндібаеваның отбасы педагогикасын e-колледж электронды платформасына жүктеп алып оқисыздар. 93-ші және 106-шы беттер аралығында берілген. Және жасөспірімдер мен ата-ана арасындағы қарым-қатынас деген психологтың кеңесін сіздер бейнебаян арқылы көре аласыздар. Төменде сілтемесі берілген, мына кітаптың да сілтемесі беріліп тұр. Осымен біздің бүгінгі сабағымыз аяқталды. Келесі сабақта кездескенше, сау-сәлеметсіз.